Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Киберкинг. Бүгін біз зомби апокалипсистің үшінші бөлімін түсіріп жатырмыз. Біздің қасымызда әрдайымғыдай Министр. Ух, пш, ух, пш, ух, пш, ух, пш. Ах, ненің дауысын шығып жатыр, ей? Жорам, оятып келейін да мен. Ұйықтап жатыр ана жорам деген. Құрлыған. Тұр, ей. Министр, тұр. Не? Жүр, не, далаға шықпаймыз ба? Неге? Жүр, арасында айналып келейік те. Бір бәленің дауысы шығып жатыр ғой даладан. Құрылдап. Бара берші, мен Қазір күтіп. Терезеден қарайшы мен. Мына жақта терезе ашық. Ке. Ей, Әй, мен пәске түсемін. Бәтер. Қаймен әлі. Мен қарай берші, мен ояту шарт емес қой. Это бір, ойбай, это бір бәле бар негізінде, ананы қара. Е, зомби басып кеткен бе қаланы? Кетші, қане? Қара, сен сенбісің. Ойбай, ана аптеканың алдын. Е, мен не ойлаймын, алып алайын мен құрал жарақтарымды. Алдыңғы бөлімде Жейтін нәрселер ал, тез, тез. Мен алдыңғы бөлімде не, ана неуден ұрлаған едік қой бір солдаттан. Иә. Қалған ба сол? Иә, мен сол автоматтарым әлі істетпей жүріппін жасырып. Менде де бар әлі. Ішінде тұрыпты ма? Менде әлі, міне, бәрі бар. Неулерімді бәрін киіп алайын, броняларымды. Мынау бітті, қылыш жетеді бізге. Ойбай. Давай. Мен киініп алайын. Қазір. Қазір үстіме киініп алмасам. Киініп ал тезірек. Мен болдым кейін. Ойбай, не болып кетті дала? Жерге тыққан далаға. Менде азық түліктерің бар ма өзіңде? Менде жоқ, жейтін қазір тоқтаған екен. Менде де сол жоқ та. Жейтін нәрселер менде жоқ. Мылтығым алып алайын. Тезірек бол. Баратым, баратым, баратым. Байқа, ана нөлерде де болуы мүмкін лестница. Жоқ қой. Жоқ па? Жақсылап қарап жүр. Е, жоқ. Шынында жоқ. Әсте, әсте, автоматта. Есті қазір, әсте. Міне, қара, аққа терезенің қарасында толып жатыр. Қаш, қаш! Ма. Е, жәрдем берші, қашып кеттің ба? Мен атып отырмын ғой мен. Давай, кеттік. Әне, ана толповой бәрі. Охо! Аптека. Аптекадан дәрілер. Мә, мыналар. Не бәле? Жүгір турға қарай, болмаса қазір бұл Ой, кештесін атып жіберіппін. Бол, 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 алда, қаман, ке, ке, келатсың ба? Е, атып тастайды оларды. Ке, құтқармай ақ қой, қаш өзіңді, қазір зомбиге айналып кетесің анасы. Это. Мына жақта ма? Мынау ма? Қайда пойыз бар Осы еді? жер ма? Бір жерде пойыз бар еді, вокзал. Кене нәрсе қой. А, осы жерде вокзал бар екен ғой, міне. Ай, ай, ай. Кактус па? Ей! Ө, біреу пойыз кетіп қалды, ойбай. А, жоқ. Ой, болды уже. Ұстай алмаймыз енді. Ұстадым. Кеттік қай, жаяу бара берейін Ей, мен енді. баратырмын, анасына мінсей сен. Қане? Арқаңда ғой. Ақта жоқ, ей, болды, жаяу. Бар. Екеу қойған еді. Ойбай. Шатасып кеттік қой. Анық, ей, жоқ еді ол жақта. Бар. Кетіп қалды ғой. Міне, екеуі де кетіп қалған ғой. Айттым ғой саған. Сонда жүгір. Айбай, мен де түсіп қалдым. Сен мені тастап кетіп қалып. Тек ой, енді қанша жол жүру керек. Е, мен бітті жерді білемін, аты жер асты базасы ма сондай. Судың астында бір база орналасқан. Сол жерге барамыз ба? Иә. Мен сол жерді білетін едім. А, жарты жолға да келіп қалдық өзім. Кел, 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 бол, бол. Тезірек. Осы жер ма өзі? Е, осы жерде да, осы жерде, иә. Мен кактус тұрыпты, маған тиіп жаным кетірмесін. Мына жаққа ма? Қай жақта екенін білесің ба? Мен білмеймін. Сен өзің айттың ғой. Ей, ол жақта еді. Е, пәске түспейтін. Е, ол жаққа түсетін қай жақта еді? Ұмытып қалдым мен деген. Сен ол жаққа келген бе едің, келмеген бе едің? Келмеген. А, жоқ, ар жақта да шығар меніңше. Е, мен де таппай жатырмын сол. Е, бұл жақта емес негізінде. Сол жақта тағы бар ғой. Жүр, мына жақта, ей, ол деген. Қаяқтан білейін? Сен адасып кетіп қалдың ғой. Менің арқамдан келе жатсың ғой, тезірек бол. Иә, баратырмын. Қарным аш қалып кетті менің. Менің де сол қарным аш қалып жатыр, қазір өліп қалмасам болды. 3 құпа бар менде. Менде әйтеуір сәл тола. 1,5 хп дейсің де болады. 1,5? Ей, бұл не, 1,5 деппін ғой. 1,5 хп аз да, короче. Сондай да. О, ұзақ Жетіп енді қалдық па? Көп, әлі көп жүреміз. Ә, келіп қалдық қой мен және ана. Ата кирканың Радужный белгісі. үй емес па, радужный үй? Иә, сол радужный. Сол жақта ма мынау? Иә, сол жақта ғой, Жер сол. асты бір бәлесі. Сол жақта еді, иә. Жер асты база дейсің де болады. Енді кафелер орналасқан. Адамдардың бәрі қағып кеткен. Соны айтамын. Ана зомбилар жеп тастаған ғой. Зомбилар ешқашан қалмайды ғой. Бір екеуміз қалғанбыз ба? Е, ана аптекадан бір адам қалып кеткен ғой дәрі, дәріге. Сонымен үш адам болғанбыз, болды ма? Е, мына жақта, мына жақта кел. Қане? Мына жақта пойыз керек еді болғанда, бітті. Ойбай, түсіп кеттік қой. Мына қарада бар жоқ. Бар екен. Бұл Ой. әдемі. Қасында тұр. Кеттім. Мен кеттім, давай. Сен кел. Ей, қа, тұр. Үстін бітті, мен үй алып қойған едім осы жерден. Үй? Иә, үй алған едім осы жерден бітті. Ай, Квартира. иә. Кел, саған сол жерде жасаймыз енді. Анда қалада жасау қиын ғой енді. Ё-моё. Е, ата шетелдер, о, міне. Адамдар. Ақ кел. Ана біздің үйге кіріп кетті ғой, шық ей сен, ей. Шық. Ей, шық, ей. Қане? Бәрі біздің үйге кіріп алды негедір. Мына жер асты жері ма? Су ма? Бар. Е, Мына жақ не ол? Мә, адамдардың бәрі осы жерде екен ғой, қағып кеткен бәрі. Соны осы. айтамын. Міне, осы шығар біздердің үй. Е, бұл емес, бұл емес біздің үй. Адасып кеттік. Мына жақта екінші этажда бар екен. Ол осыны ала берейікші, екі этаж екен. Е, бұл емес қой біздің А, үй. екінші Бұл, этажда бұл, бар. бұл біреудің үйі, ақшаң жетпейді ғой сенің, ақшаң бар ма, е? Бар менде. Төрт жер бар, төрт жер. Менде бар, соны өзім, мына өзім үйім бар өзімнің. Бәрі нәрсесі бар, мынаны қара мына жақта. Еш жақта не, е, мына шық, ей сен, ма, мына. Е, мәйлі, тұра берсін. Бізбен бірге жасайтын шығар да олар. Е, қой, шықты. Мен мына жақта не, кухняға кіріп те, кухняда Қане? азық түліктер бар ма екен, не? Уф, қарным бір болып тұрыпты аш қалған. Мына кешкілерде бір нәрсе бар шығар. Ол жақта да еш нәрсе жоқ қой. Екінші этажына шығып қой. Е, бұл жерге мен алдын Ей, келгем. газда ауқат бар екен. Бірінші газда. Мына жер ашылып қалыпты. Бірінші Өзі жақын. газда 13-та нөл бар екен. Мына жақта өзімнің комнатам бар, міне. Охо, ана жерде тесіліп қалыпты. Ал Ремонт. қарның аш қалса алдыма кел. Иә, жақында ремонт болып жатыр еді бұл жерде. Әлі ақырына дейін бітпепті де, ақымақтар бітірмей кетіпті. Не, ауқат бар ма екен? Пісірдің бе сен? Ма, берем. Әке. Аттым. Қақтасың сен? Ә, мен таптым. Бізде қақта жатамыз. Біз диван жетеді ме? Иә, диван жетеді, диван. Ә, жетеді екен. Екінші этажда бар. Артық қалды уже. Не, сап қояйын өзімнің сандығым. Сандығың бар ма? Иә, тіпті. Бітті ғана қалды ма не? Иә, біреу. Біреу. Қалды. Жатасың ба? Ана бітіріп қойдым қой жер. Мен жатамын. Мен ауысып жатамын бұрышқа. Сен қайсында жатасың? Мен бұрышқа жатамын. Мен де мен жата беремін. Да. Ах. Ей, сіздермен болған мен Киберкинг. Және осының төртінші бөлімін болсын десеңіздер, және де лайк басып, лайк басып кетіңіздер. Біздермен болған Министр. Аяқтаймыз енді осымен.